2012 жылы Алматыда мәдениетті дамыту жылы деп жарияланды. Бұл туралы қала әкімі Ахметжан Есімов қала тұрғындарымен есептік кездесуінде мәлімдеді. Дәстүрлі басқосу қаладағы ең ірі мәдени нысандардың бірі жақында ғана күрделі жөндеуден кейін қайта ашылған Республика сарайында өткізілді. Биыл қалада әлемдегі үздік мұражайлар мен көркем галереялар көрмелері өткізілмек. Соңғы жылдары қарқынды дамып келе жатқан Алатау ауданында заманауи концерт залы, ал қала орталығында өнер сарайы бой көтермек. 28 панфиловша жауынгерлердің даңқ мемориалы сынды бірнеше тарихи мәдени нысандарды жөндеуден өткізу жоспарланып отыр. Қалада туризм саласын дамытуға ерекше ден қойылмақ. Алатау баурайында шаңғы жолдарын салу жөніндегі жоба қазір үкімет қарауында. Биыл Сайран көлін абаттандырып, океанариум құрылысын бастау көзделіп отыр. Әлеуметтік салаға келсек, қалада 3 емхана, 2 отбасылық емдеу орталығы, 9 балабақша, бірінші президенттің 2 интеллектуалдық мектебін салу жоспарланған. Әкімнің айтуынша, былтырғы жылды қала жақсы жетістіктермен қорытындылады. Алматы қаласы республикалық бюджеттің 1/4-ін қамтамасыз етіп отыр. Былтыр үдемелі индустриалды инновациялық бағдарлама бойынша 172 миллиард теңге қаржы бөлініп, Алматыда 9 нысан іске қосылды. Бизнестің жол картасы аясында 65 жоба жүзеге асырылды. Былтыр қаладағы денсаулық саласын қаржыландыру 1,4 есе көбейіп, қаржыландыру көлемі 30 миллиардтан 42 миллиард теңгеге өсті. Инфрақұрылымды дамыту мақсатында биыл қалада газбен жұмыс істейтін екінші муниципалды автобус паркін құру, жүргіншілерге арналған 32 өткел салу жоспарланған. Болашақта рельстік көлікті әуежай мен Қаскелен қаласына жеткізу жоспарда бар. Бұл мақсатқа қайта құру және даму банкінен 200 миллион доллар көлемінде қаржы тарту көзделіп отыр. Қаладағы тозығы жеткен тұрғын үйлерді жөндеу жұмыстары жалғасады. Биыл қолжетімді баспана бағдарламасы бойынша жалпы ауданы 49 мың шаршы метр болатын 800 пәтер тапсырылады.